оқу ағарту министрлігі заманауи эргономикалық және қауіпсіз білім беру кеңістігін құру үшін қажетті нормативтік құқықтық базаны әзірлеп жаңа форматтағы мектептерді салуға қойылатын талаптарды бекітті атап айтқанда бірінші жетінші жобалық жеті жобалық қуаты бойынша мектептерді жобалаудың нақты үлгілік тапсырмалары әзірленіп бекітілді екінші эргономиканың талаптарына сай сондай ақ білім беру процесін ұйымдастыру кезінде білім алушылар мен педагогтердің қажеттіліктеріне жауап беретін технологиялық жабдықтар мен жиһаздардың толық тізбесі бекітілді үшінші бастауыш және жоғары сынып оқушылары үшін оқу кабинеттері санитарлық тораптар спорт залдары бар жеке блоктар қарастырылды төртінші қазіргі заманғы техникалық құралдарды енгізу есебінен қауіпсіздік шарат, шаралары арттырылды лицензияланған күзетпен қамтамасыз ету күзет қызметкерлеріне қойылатын біліктілік талаптары күшейтілді бесінші ерекше білім беру қажеттіліктері бар балалар үшін кедергісіз орта құру қарастырылды алтыншы мектептерді заманауи өйпәнді кабинеттермен жабдықтау талабы еңгізілді. жетінші оқшыларға ыңғайлы болу үшін оқу құралдары мен киімдерді сақтауға арналған жеке шкафтар қосымша гардеробтар қарастырылды былтыр қазан айында министрлік ұлттық жобаға атамекен ұлттық палатасының және салалық қауымдастықтардың ұсыныстары ескерілген отандық өндірушілерді қолдау бойынша қосымша шараларды енгізді оған сәйкес жайлы мектептерге қажетті жиһаз самұрық қазына және атамекен тізіліме енген отандық өндірушілерден ғана сатып алынатын болады мектеп құрылысында оның ішінде сыртқы қазбеттерге жергілікті өндірушілердің өнімдері пайдаланылады сондай ақ тиімді шарттарға негізделген алдын ала келісімшарт жасау тәсілі қолданылады